ақтауда қатты желдің салдарынан балабақшаның шатыры ұшып кетті ол жанында тұрған көліктердің үстіне құлап бірнешеуін зақымдаған оқиға түнде болды аймақта желдің жылдамдығы секундына 21 метрге дейін жеткен сол уақытта 3-ші шағын ауданда орналасқан жеке балабақшалардың бірінің шатыры жұлынып алты көлікті басып қалған абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ осы кезде теңіз жағалауындағы жаңа жылдық шырша да құлаған атырауда да қатты желдің салдарынан бірқатар тұрғын үй жарықсыз қалды бағдаршамдар істен шығып ғимарат шатырлар ұшты Кежерлерді жарық бағаналары үй жайларға құлаған жеке тұрғын үйлерде жылды қазандықтары тоқпен жұмыс істегендіктен қара суық халық жылусыз отыр апат салдарынан қаладағы 12 елді мекен мен шағын ауданының тұрғындары жарықсыз қалған осы жағдайға байланысты 14 бригада жарықты қалпына келтіру жұмыстарын жүргізіп кеше түнгі таман бірқатар абонентке жарық берілді дегенмен әлі де 40-тан астам тұрғын үйде жарық жоқ қайта кетейік бүгін ел бойынша 16 өңірде дауылды ескерту жарияланды кей облыстарда желдің жылдамдығы секундына 28 метрге дейін жетуі ықтимал